Құрметті қонақтар, құрметті студенттер, магистранттар, құрметті әріптестер, Рахманқұл Бердібаев атындағы Халық университеті әр 2 аптада осындай ашық дәрістер өткізіп тұрады. Оған елімізге белгілі ғалымдарымыз, зиялы қауым өкілдері келіп, өздерінің тың идеяларымен, тұшымды ойларымен бөлісіп отырады. Сондықтан да бүгінгі дәрісімізге қош келдіңіздер. Рахман ағамызды зиялы қауым өте жақсы біледі. Әсіресе мына Халық университетіне жиі келетіндер де жақсы біледі. Себебі осыдан 2 жыл бұрын осы тақырып төңірегінде біраз сөз қозғалған. Ағамыздың айтқан идеялары кейін көптеген адамдарға ой салған болатын. Себебі білесіздер, тарихты зерттеу бар, тілді зерделеу бар, әртүрлі концепциялық, әртүрлі платформа тұрғысынан. Бірақ та сол түркшілдік, тұраншылдық идеялардың тамыры сонау көнеде жатқандығы, бүкіл адамзатқа ортақ мұралар жаратылғандығын барлығымыз білеміз. Мен өзім сол Казгуда парсы бөлімінде оқыдым. Тегеран университетінде, Табай университетінде оқығанда, сол кезде біздің ұстаздарымыз Авеста туралы айтқанда, соның ішінде кейбір бөлімдер бар. Тура қазақтың салт дәстүрінен айнымайды. Біз айтамыз, кейбір қазақтың ырым тыйымдар осында тәңіршілдік дінімен келе жатыр деп. Мүмкін солай да шығар. Мені таң қалдырғаны қазақтың 7-сін беру, 40-ын беру, жылын беру идеялар осы мынау Авеста кітабында бар. Тіпті ол жерде былай айтады: ер адамның әйелі өлсе неше күн аза тұтылады, әйелдің күйеуі өлсе неше күн аза тұтылады, әйелдің шешесі қайтыс болса неше күн аза тұтылады, өзіңіздің атаңыз қайтыс болса неше күн аза тұтылады. Соның барлығы осы Авестада айтылған. Сонда қазақта 7 қазына бар. Кіретін ит, мысалы 7 қазына. Құранда ол тек кәліп деп қана айтылып өтіледі. Ал енді осы Авестада итті өлтірген адам өлім жазасына кесілетін болған. Иттің қасиеттілігі соншалықты. О жерде де итті бөледі. Аңшылыққа арналған иттер, үйде ұстайтын иттер, аңшылыққа арналған иттерді ерекше қарау керек екендігі туралы айтылады. Енді бұны не үшін айтып отырмын? Себебі бүгінгі біздің дәрісіміз, Рахман ағамыз қазір сонау Авеста, Зороастр діні, Зардош дейді парсыларда, сол туралы әңгіме өрбітеді. Алла қаласа ағамыздың әңгімесін тыңдайық, лекциясын. Соңында сұрақтарыңыз болып жататын болса, сұрақ қоясыздар ғой деген үміттеміз. Енді Рахман аға, сізді білеміз, осы салада біраз зерттеп, зерделеп жүрсіз. Әрине дұрыс айтасыз, бұл сала екінің бірінің тісі бата бермейтін бір өте қиын сала. Себебі жаңа өзіңіз айтып өткенде, Авеста тілі бұл өлі тіл, Зороастр діні бұл таза арилық, ирандықтар дүниесі деп толық иеленіп алды. Бірақ кейінгі кездер өзіңіз бастаған ғалымдар тобы, ол тек бір ғана ұлттың ғана емес, жалпы адамзатқа ортақ, соның ішінде түркі әлеміне де тиесілі екендігін жан-жақты зерттеп, кітаптар шығарып отырсыз. Сондықтан бүгінгі келісімін беріп осы бүгінгі аудиторияға келіп отқан сізге үлкен рахмет аға. Әңгімені осы жағынан бастасақ, жалпы Зороастр діні, зороастризм діні, Авеста кітабы, кейін кездегі қандай жаңалықтар орын алып жатыр осы Авеста тануда, зороастризм тануда деген. Рахмет. Сіздерге шынымен де ғалымдарға айтуға негізгі мақсат, мен қосымша тапқан нені жеткізу сіздерге. Мына кітап шығарғам, 20 жылдық құпиясы дегенде. Негізгі экологияға байланысты. Экологияға байланысты, қарым-қатынас, жұлдыздар апаттарына байланысты жазып. Соның арасында кейінген кезде мына Тұран жеріндегі үлкен апат болған. Тұран жерінде. Ең көбісі су тасқыны бұл жерде болған, топан су. Топан су. Месопотамияға кішкентай ғой бұл жерде. Бұл жерде миллион текше метр алған. Сол кездегі адамдар жылу көп болған, көшіп. Енді су басып жатыр ғой, анекет дегендей. Сол кезде бір орыстың ғалымы Чепалги жазыпты, бізде бұл Авестада айтылған деп. Соны Авестада қарадым. Қарасам, соң кезде біраз өткенде айттым, негізгі соның ішінде бірталай жаңашылықтар бар екен, жаңалық. Енді кезінде бұл тақырып сенде қарамайсыңдар, бұл енді тақырып Москва қарау керек, Ленинград қарау керек деген солай ұғым болды ғой енді. Енді ирандық көзқарас болды, концепция дегенде сендер жабайсыңдар дегенде соған келтірді ғой. Маған мұрындық болған Әлкей Марғоланың осы жұмыстар, осы оқиғалар біздің жерде болған деп. Соны зерттей бастадым ғой. Содан кейін мына
кеше аударып Түркияда шықты, Стамбулда. Осыны аударып. Олар кәдімгі оларға керек болып қалды. Түрік дүниесі олар қатты күрес болып отыр, идеология күрес болып отыр. Сендер көшпелісіңдер, біз тек қана адамды қырумен, соғыспен айналысыңдар, басқа ештеңе білмейсіңдер дегендей. Біз тарих бар ма дегендей. Қарасақ, бірталай не бар екен. Осыған байланысты мен енді қазір біраз нәрсеге жеттім, соның бәрін айту мүмкін емес, бірақ басшысын айтқым келіп отыр. Мына кеше газетке шығардық ана тіліне. Негізгі мына армянның ғалымы, аудармашы, Петербургта, Амбарцумен деген. Сол тауыпты парстан. Парстың алдында Үндістанда болған екен. Зарастрин тобы бар ғой, зарастрықтар. Солар көшіп келген екен, сонда айтады да, Йошты. Йошты деген жашты деп отыр. Ең жасты. Ең жасты. Йош, жаш. Түрік тілінде бар ғой, татар тілінде дегендей. Сонда ол жазып отыр. Сонда қай тілде? Ол туған жері Ранханың жағасында. Сонымен зерттедім. Олар енді өткен раскай мақала жаздым, олардың бір қарсы шықты. Мүмкін емес сендер. Неге бұл тақырып тиісесіңдер? Біздің тақырып дегендей. Біріншіден дәлелдегенім. Ранха өзені, Волга екені мына Авестада бар жазылған. Оның басында 10 ай қыс болады. 10 ай түн болады. 2 ай не болады. Қай жерде тек қана батыс не ғой? Ал енді Волганың басында ондай жоқ. Қай жердесем, ол кезінде Волганың басы Камада екен, Камада. Түріктер, арабтар айтады екен, Волганың басы Камада. Каманың ар жағында Вишер деген тура неден сол жаққа шығады. Солтүстікке шығады, қиыр солтүстікке шығады. Сонда қарасаңыздар, кезінде бұрмалап жіберген ғой. Су көп, Каманың су көп, Волгадан гөрі. Енді Волгада бізді аяқты басталды деп ие болғысы келді ғой. Соған сол жерде, оның кейін жағы берген асы аралда. Мен қарап шықтым, осы жерде, осы өңірдегі аралдардың ең ірісі Сарп аралы екен. Ол Волгоградтың қарама-қарсында. 10.000 қой, 1000 жылқы, 1000 сиыр, 100 жылқы. 19 рет жазылған екен. Асты кім бере алады? Тек қана жылқыны түрікмендер соймайды, Әзербайжан соймайды, ирандар соймайды дегенде. Тек қана қазаққа тән нәрсе. Осы уақытқа дейін соңғы күндерде батырлардың асын берген кезде кәдімгі үлкен ас берді ғой. Сонда неге таң қалдырды? Қарасаңыз, Авестың ішіндегі осы материалдар кішкене тез ретін жазған екен. Бұл Авеста үшін жалпы не сияқты? Хрестоматия сияқты болып шықты. Хрестоматия сияқты. Аяқтан алған, мысалы, аңызды, парфяндардың аңызынан екі жол алған, бітті, қалғанды басқаша. Қарасам, жаңағы Амбарцумен тапқан екен, сондағы кәдімгідей үлкен аңыз. Ақ дейді, кімдердің сөзі ақат қойды, олар бір сөзді ұмыттан не айтпайды ғой. Сонда 99 жұмбақты 15 жасар бала ашып берген екен. Сұрақ қойды, жауап берді, сұрақ қойды, жауап берді. 99. Сол 15 жасар бала әкесін ас берген ғой. Әкесінің аты Фриян депті, Фрижан Біржан ғой енді. Біржан ба сондай болу керек енді, әйтпесе кімге? Сонда сол таң алдырған. Соны санасам, қарасаңыздар, осынан 3500 жыл бұрын соның арасында болған. Ең көне не болып тұр ғой, біздің қазақ ауыз әдебиетінің несі ғой. Бізге тән ғой. Кімдер деген, Йошты, Заратуштыр. Кезінде мұняқты мұна қарасаңыздар, туған несі, оның несі, сүйектері. Волган жанында сүйекті қазған кезде, қазір палеогенетика. Олар гаплогор, гапло тобын шығарып отыр. R1, A1, B2 дегендей. B2. B2 дегеніміз ол Азиядан шыққан. Азия тобы. Осыдан 12 жыл бұрын. Ария кейін болған дүние ғой. Қарасаңыздар, бөлінген кезде, 6 айдан 12 жыл бұрын бөлінген екен. Төмен жақ кеткен, онген түрк тармағы, түркілер. Сонда кімнің жағы Заратуштырының, Йоштының, ол нағыз турандық. Нағыз осы скиф несіндер, Азия
не болып тұр ғой, гаплогруппасы болып тұр ғой. Ирандық емес, Россиялық емес, Украиналық, ол бөлек кетті міне сол жақтағы. А мына оң жақтағы тармағы міне кім? Міне Тюркский Подветев. Кеше мына қырғыздар айтып отыр, бізді R1, бізді ариміз деп. Негізі ол ари емес, ол алтайлықтар ғой. Неден келген. Сонда кеше неде қазба жұмыс жүргізген екен Қарақалпақта, Тазабақтан. Сүйеге R1. Сонда кеше мына кім жоғыртқан келген ғой, Заратошты. Келіп, қайынтыры Хорезмге балыққа келіп өзінің әкелген, дін әкелген. Соны әдей шығардым ғой. Мен ойлаймын, осы зерттеу керек сияқты, кіргізу керек сияқты неге әдей қорына. Енді осыған байланысты екінші аңыз. Кім айтады, Заратоштыр хиянеттермен, кімдер соғысты, хиянеттермен. Хиянеттер қазір бүкіл Осман елдерінің бәрі осыдан шыққан ғой. Осы гаплотоп бірдей. Жи. Олар неден Түркменияда, қазір Иранда, бірақ Осман империясы солар. Қай тобы кетті ғой, содан келген. Бірақ мына жерде сонда кім соғысты? Хиянеттер. Хиянеттер деген әкесі хундар. Олардың гаплогруппасы Жи. Қаяқтан шықты? Негізі қарасам, хундар Қытайдан шыққан. Хун империясында. Хун империясының адамдардың гаплы тобы бірінші ең басы жамады. Кейінгілеріміз империя болмай тұрып. Жи. Сонда қарасаңыздар, Жи ме Кю. Келіп, недегі, біздің Қаңлыда, Тарақтыда, оның кен кімде түркмендерді, еумөттерді, құн. Бірдей. А ол қалай? Сонда ол аналар үш ғасыр бұрын біздің дәуірге дейін кімдер жазған, Заратошт жазған оқиғалардың бәрі 7 ғасыр, 5 ғасыр бұрын біздің дәуірге дейін. Арасында 300 жыл, 2 жыл. Қайда кетті? Қаяқтан болды? Сонда кімнің жазғаны, Пехлевен, кімдердің Парфянның есінде аңыздарында. Осы хиянеттер соғыстарын жазыпты. Зарер деген не бар? Кім? Зарерімен. Соны жазған тек қана бір-ақ тармақпен. Негізі үлкен не бар? Аңыз бар. Сонда бұл да кім Заратошт соны алған ғой. Алғанда жазыса алған. Осылай болды деген. А негізі хундар. Сонда пұрда хундар. Ана бұрын болып тұр ғой. Соны біздің көшкен кезде Алтайдың, Қытай жақтан, Қытайдың сол жағынан берген кезде Алтай арқылы біздің Тарақты, Қаңлы. Кезінде Қаңлы мен түркмендер бірігіп Қытайға қарсы шыққан екен. Қаңлы. Енді олар нелер қылыштары кеңлу. Мүмкін содан бекер. Сол сияқты сонда тарихымызда ерекше орын алған сонда оқиға болып тұр ғой. Ал енді не үшін соғыс? Кімдер? Қытайлардың айту бойынша хундар. Олар тәңірлік сенген. Тәңірлік. Сонда бірінші соғыс тәңірлікке қарсы шығын деп, енді кім енді өзі сақ болып тұр ғой, Заратоштыры. Сен мына ауысып көштің де кімдерге, хиянеттерге, Виштаспаға айттың да, дін сатып кеттің деп. Соны 7 жасында келіп бір бақсы өлтіріпті, Тұрандық. Сонда қарасаңыздар, әдебиеттегі соны аударымыз керек қой біз. О да аңыз біздің жерде. Біреу айтады, Парфян тілі орта персиян тілі деп. Біреу жазып, бұл Парфяндар гректер айтқан екен. Бұлар сақтар ғой. Сақтар. Бұл тілі сақтың тілі. Оның үшінші мәселе зерттегенім, Фирдауси шақтардан тендер тұтқан ғой. Грант алып, өзінше сөз берген, жазам деп, соны зерттеген кезде сасаниттердің, шақтардың тарихын, 50 шақтың жазған. Оның кен Сақ батырын, Рустам батырдың аңыздарын жинаған. Рустам батыр. Оның кен бір жағындағы аңыз ретіндегі Туран мен Иранның қарым қатынасы. Туранды былай жеді, соңғы зерттеген бұл қаяқтан шыққан Иран?
Сол кезде кім айтқан екен, Заратуштар, мына Эрен шақыр дегенде. Сол жерден адамдар әкелді. Соғысқан кезде солардың адамдар бәрі келсін. Бәрі адамдар келсін. Келмеген адамдар бастарын кесеміз дегенде. Бүкіл қару-жарақ 14 жастан 90-ға дейін келу керек соғысқа. 14 жастан 90. Сонда бір атымен, малымен келу керек, қару-жарағымен өздері. Сонда хиянеттерге хундыр қарсы шығу үшін. Сол соғыс келген кезде қарасаңыздар, енді баяғыдан дәстүр келген болу керек. Мен санан кім балық? Балық жақтан. Сонда шақыр ғой енді. Бір қаланың адамдары. Ариялар, Ария тобында ол бөлек әңгіме келгеннен кейін әуесіде бар, Арияда адамдар, халықтар деймін. Сонда мына төмен жағында, балық төмен жағын жиналған ғой. Қайынеттер Арияларды жақтаған, қорғаған. Біреу Хасырау жанындағы Арал теңізін ол кезде Варухаш дейді, Баурухаш деп ойлап інсіне. Сол жинаған, екіншісі Тәжікстан жақта. Солар жинап, соларда сол жерде халық болған санадым, қазір қарасаңыздар, мінекей. Кейін, мына карталарда ортасында тұр, Птолемейдің географиясында, Ария деген жер. Ортасында көріп тұрсыз ғой жерде. Оның кейін мына жақта картасында, мына Ария парсы астында тұр, кішкентай жер. Сол кезде карталар ма сонда? Сол карта салынды ғой. Сол кезде. Содан кейін мына Ахеметте, кім кезінде, Александр Македонский кезінде, олардың салық алған. Салық 7 грамм күміс алады екенде бір адамның басын шаққан кезде. Сонда қарасам, әр кеткен кезде ариялардың саны 400 мың ба сондай екен халыққа. Сонда міне кішкентай не, кейін болашақта Парфен кезінде бұл жойған бұны. Бұл жойылып кетті де Сеханың Харасан несіне кірген. Сонда негізінде Ари деп жүрген, Ариян деп жүргені. Шағын ғана жер, біздің Мойынқұм аудандай көлемі. Кейін ирандықтар, парстар, біз соған тарихты аламыз деп, ие боламыз деп, Ари болды деп. Сол кезде Гитлер детті ғой, Ари деп әңгімен шыққаннан кейін, бұлар да боламыз деп, оңға барып, бір күн тұрғын атын өзгертті ғой. Атын өзгертті. Соған байланысты қарасаңыздар, ирандықтар, ариялар. Сол кезде кім шақырған көмекке? Балықты шақырған, басқа нелерді шақырған, мазендерін шақырған, парстарды шақырған, Иран басқа халықтарын, басқа көрші елдері шақырған ғой. Сонда шағын ел болып, Туранмен күрескен кезде, Туранда сондай 400-500 мың халқы сол кездегі. Сондықтан әдебиеттегі осы дұрыстап қарайтын болсақ, онда тарихтың беті шығады. Енді мен әрі қарасам, осыдан кейін сөздер. Мұна кім жазыпты? Чунакова. Өз Ақтөбеде туған екен. Петербургте жұмыс істейді. Олар сол жан-жақтан етіп сөздік жазған екен. Сөздік. Мен де қарасам, мысалы кейбір сөздер. Мысалы айту. Ненің аты, жалпы авиацияның аты Обастан. Иә, Обастан. Бірақ шын аты, егіз аты Ден екен, Ден. Ден қойып тыңда деген бөл дегендей. Оның қарасаңыздар, Абай, Апат, Аредви, өзің ғой енді қазір. Мына жақтан Ажидаха, Айдахар. Негізгі кезіндегі, апат кезінде, космостан шыққан кезде, Айдахар, Айдахар. Аждаха дейді. Аждаха. Соны өртеген ғой. Өртеген кезде, кімді Американы зерттепті, көлемі 2000 километр, миллиондаған майданелер, от некен ғой, лап еткен, жерді күйдіріп жіберген. Сол кезде олар Айдахар сияқты. Қытайларықта бұл қандай Айдахар? Аяғы жоқ, қолы жоқ дегендей. Сол аспан түскенде бұл ешкім 100 елдің есті тарихында бар екен, бірақ дұрыс зерттемеген. Азау, аз, атар, аша бағышта, ақырман, ақыр заман. Ақырып келген заман ғой.
ақырып келген заман. Кімдер айтады екен, шумерлер, год ревущий дракона. Ақырып келген айдаһарлар. Бақыл, бату, ауа, бақ, бақ деген еді. Жан, жахан, туман, думан, дін, дәбірі, зардушт, итай, ит енді жаз айттыңыз ғой. Дұрыс түсінбегенде итай деген, ит деген, бұл не деген деп. Осындай бір талай сөзді шығардым. Негізгі кітапты, газетті шығу керек, газетті шықпай жатыр. Оның кейін кіші бар, көрші, қаршы бар, көрші ауылдар, көрші қалалар, көршілер, қаршы, қарама-қарсы тұрғандай. Қатар тұрған не ғой енді? Иә, көнің қайсы қатар, жағында, иә. Мақ, ай. Осындай бірат шығардым, піл. Оның кейін, міне пазент дегенде, пайынти, зайынти. Түсініктімісі, пайымдау, түсіну. Көбірнелерін сіз Иранда оқыдыңыз ғой, Иранда жұмыстадыңыз. Көп нәрсе ирандықтар дұрыс түсіндіре алмайды. Мысалы, Ормозды, ақыр заман. Бұнға жетті түсінік жоқ. Бұлай жазды. Ал енді қазақ тілінде түсінік бар ғой, түсінікті нәрселер. Пешене. Иә, пешене. Тіс, су, тура, үйім, үй. Қапта, апта. Қораз. Қораз енді бізден қораз ғой енді. Әтеш. Осындай соған жазған ертеңінде шығар, сіздер көріңіздер, мүмкін басқа сөздер табу мүмкін, шығу мүмкін дегендей. Енді мұна бәрі айтып отыр, қазір соңғы зерттеулерге байланысты. Неден бастап, кімдер енді монғолдар айтып отыр ғой, хундар біздің монғолдық деп. Империя болғаннан кейін, ол монғолдың жоғары жағындағы. Гаплотоп С деген гаплотоп, ол манжурден келген. Соны былай келіп, бір несі, бір мутациясы. Ол мұнда біздегі кіші жүз, алшын, оның кімдер, адайлар. Сон былай келген кезде, былай келіп, оның кейін тұрған ғой, ертең соғысқан кезде. Осыған байланысты, сонда олардың айтып отқаны турандық тіл сол кезде пайда болды деп. Туран тілі. Соны айтайын дегенім, мұна біз енді тарихты қарайтын болсақ, қазір 6.000 жыл бұрын, 8.000 жыл бұрын, 10.000 жыл бұрын тарихтың іздері жатыр. Мұна Пехлеве сөзді қарайтын болсақ, ішіндегі кей кезде кейбіреулерін дұрыс түсіндірмеген. Өзін айтқаннан кейін. Басқа тілде осындай болады дегенде. Сол негізгі айтайын дегенім осы, енді қалғандары біраз әңгімелер бар. Енді тағы қосайын дегенім, мұны ас берген кезде Афрасияп ас беріпті. Афрасияп. Ас берген кезде неде таудың басында дейді да, астында неге үңгірде бердім деп. Таудың басына құлаған үңгірде. Сонда қарасам, қазір бұнда үңгір тек қана неде бар, Маңғыстауда. Маңғыстаудағы қазір Бекет атаның несі, сол Афрасияптан бастаған сияқты. Афрасияп, енді ас кімге береді? Олар үңгірлерде қыста, жазда демалатын жерлері болу керек, аң аулаған кезде. Соң келіп, сол жерде ас беріпті, үңгірде. Афрасияп енді атақ не ғой? Ол патша. Сонда сол жерде бергені байланысты Бекет ата бекер емес болу керек. Оғлан дегенде тұр, үлкен тау. Міне, соның кезінде сол жерде құлаған болу керек. Құлаған кезде сол жерде астындағы кейін мешіт болып кеткен. Оларға не берген, тамақ берген, демалған, келіп жүргендерде соң кейін бекер емес болу керек, Бекет ата осы жерді таңлағандар. Бәрі келіп тұрды,
тау, үңгір Иә, иә. әдейі жасаған дүниелердің бірі. Сол жерде ас берген сол тауда. Жалпы берген астардың барлығы енді 905 қымыз беріпті. Кім береді асты? Түріктер бермесе. Солай. А? Ирандықтар жемейді ол. Ол ирактар бермейді. Оның кейбіреулері арақ берді дейді, қымыздан арақ шығарады екен кезінде. Қымыздан қазақтар, моңғолдар, қырғыздар арақ шығарған кезінде. Боза. А? Боза. Жоқ, боза емес. Архи. Қымыздан, боза тарыдан шығарады ғой. Пивада сыраны түріктер шығарған дейді ғой. Иә, тарыдан. А бұлар неден? Сонда қарасаңыздар, Қымыздан. 15 рет айтқан, солардың бәрі, астардың бәрі бекер емес, маңызды астар берген ғой. Маңызды жерлерге. Енді біраз нәрсе жолған сияқты, енді Александр Македонский өрте жіберді дейді ғой. Дұрыс. Біраз дүниенің бәрін өрте жіберді. Енді көп жерде көне Парфян тарихы жоқ сияқты. Зерттеушілер айтады, ирандтар қайта сасанитар кезінде бәрін өртеді, қайта жазыңдар деп. Мына кімді Чөнекөңіз айтады, жазған кезде бұрмалап жіберген тілді бұрмалап. Басқаша жазған кезде адам түсінбейтін деп. Абаев айтады, тіл осы жерде жатыр, терең біздің тарихта. Қарақалпақта, Өзбекстанда, Қазақстанда, Түркменстанда деген, осы өңірлерде. Тұран жеріндегі осы тарихты зерттеу керек. Мэри Бойс қарады ғой? Мэри Бойс, иә. Мэри Бойс зерттеген кезде осы жерде болған деп. Өткен Әзербайжанда болдық, бізде болды дейді Әзербайжандар. Оның дәлел жоқ. Айтатын, мысалы, топан сулары біздің елдерде. Топан су біздерде. Қаптау. Қаптау. Иә, қаптал дей ме? Жоқ, қаптау. Тау, қап деген қап. Қаптау дегенім ғой. Жоқ, Кавказ енді Нұқ Нұх пайғамбар енді су тасқан кезде, бәрі қашқан кезде, ондай Нұх пайғамбар талай болу керек, бір емес бірнеше. Кеше кім жазды, ақыл бай не болды деп. Павлодар облысында болды деп. Біреу Көкшетауда болды деп. Су тасқан кезде бәр жерде болуы мүмкін. Оның кейін недегі қашқан кезде қамыстан не жасайды екен, сал жасайды екен. Патша заманында Зембірек тасқан ғой, жалқыны. Ана кімді айтады да, Қорқыт. Судың бетіне кілем төсеп, соны жылын шақты деп. Кілеміз несін салдың үстіне салған болу керек. Кілем қалай дейсіз? Мен қарадым, қанша жылан бар екен, 3 түрі жылан. Сол жылан шаққан жылан түрі, как раз біздің қыздар жерінде бар. Ол 5 километр нетеді екен. Сол шаққан болу керек. Бірден қайтыс болмаған, сол шығатын болса, ол 3-4 күн жүреді екен. Ол кезде дәрігер жоқ. Қорқытата сөйтіп кейін қайтыс болған ғой. Сонда қарасаңыз, осы жерде осы нелердің барлығы зерттейтін болсақ, біраз нелер бар. Онан кейін оның несі қайсақ. Сақпен қайлар біріккен кезде не жазды? Царский, благородный саки. Қайсақ. Сақтың әрті көп түрі болды ғой. Хундармен бұлар бөлек. Ана кім? Рустем Батыр сақтарды алып кеткен ғой, келіспей. Хундармен келіспей. Сақтары мына негеден алып кеткен. Қазақ Афганистан, ол төмен жақ Иран, Забулистан деген жерде. Сонда қанша нелер бар. Ал енді кім әбден пайдаланған соны? Фердауси. Ол біз қазір тікелей сақтың несі ғой? Сақтың құндылығы, сақтың нелер, әңгімелері. Сақ енді тікелей бізге қарым-қатынасы бар ғой. Сол сияқты қазір кей кезде мен қарасам енді әркім тарихшының таласып отқан жоқ, бірақ осы неге Иран тарихынан ари тарихтардың бәрін ол бізге қатысы көп. Ари негізгі мына кеше мына шыққан ариялардың шыққан жері мінекей. Мына оң жақтағы тармақ. Тюркский подветь. Мына G21-24. Бұл жаңа гені ғой да, сол еме код? Гаплогруппа, гені. ДНК ғой, ДНК. Мына шетелдің жазғандары, мына оң жақтағы. Оң жақтағы. Сонда мына жақтан біреу шығады, енді Иран дейді ғой, төмен ана жақтан келді ғой. Енді Иран дейді, енді Иран мына жақтан төменде тұрған біреу, мыналардың біреуі. Ана жақ тарих ана жақта жатыр. 6 айдан келген.
Сонда тіл, дәстүр осы сол жақтан келіп отыр ғой. Ирандықтар айтып отыр, біз дегенде енді Үндістанға барды, индо-иранский деп. Индо-ирандық соңғысы ғой енді. Тоқтаған жері. Ал бастаған жер қанша? 3000 жыл, қанша мың жыл жүрген. Мына жақтан 6000 жыл бұрын басталатын болса, соңғысы 3000 жыл. 3000 жыл жүрген. Нетіп, көшкен кезде арпалысып, соғысып келген ғой. Айтады, беті жалпақтар келіпті, қырды деп Иран арияларды. Беті жалпақтар. Аттардың несі табаны жалпақ деген. Сонда қарасаң, ол тек қана неге қазір приживальский ат деп отыр, ботай аттарында екен. Тияқтары. Бәрі келіп тұр. Енді колесница дейді, дөңгелекші дейді ме колесница? Доңғалақ. Жоқ, колесница. Соғысқа қосылды. Атқа жегіп соғысады. Атқа жегіп, иә. Екі дөңгелек. Арба келмейді, арба 4 дөңгелек қой. Иә. Екі дөңгелек. Соны қазір Қазақстанда 40 жерді тапқан екен. Бізде атта мініп шапқандардың барлығы. Сол кезде көшкен кезде соны көшкен. Көрініп тұр ма, көрмей тұр ма? Соны айтайын деген енді тарихта көп мәселелер бар. Енді дәлелдеп көріп қой. Дәлел табылғаннан кейін айтып отқаным осының дәлел бар. Басқаша айтыңдар, басқаша деп отырмын ғой. Россияға айтсам айтады, жоқ, сендер Қазақстан неге зерттейсің бұнды. Мен айтам, Совет дәуір кетті ғой. Тақырып кім бекітеді деген. Қазір еркіндік, егеменді қалдық. Осыған байланысты біздің ертең тарихты қайтадан жазамыз деп отыр ғой. Кеше Госсоветтен келіп кетті. Бірақ дегенмен де осы көзқарасты кішкене нетіміз керек сияқты. Өзгертуіміз керек сияқты. Біздің тарихымызда, көне тарихымызда атам заманы келе жатқан дәстүр бар. Жағы тәңірлік дін бекерден бекер келмеген, онда негіз бар дегендей. Көрмесі, бірінші соғысқан, соны тазалыққа арпалысқан. Қиянеттермен. Неге арпалысты? Неге соған? Сол керек болды ғой. Дәстүр сақтамадың жүреді. Сонда қарасыз Гундыр. Негізі біздің Қаңлы. Қазір Алматы облысының әкімі Қаңлы еді ғой. Аяқтан Тарақты, батыстан келген. Алтай халықтарында бар. Оның кейін негізі бір тобы 8000 жыл бұрын бір тобы не кеткен екен Америкаға. Наден деген Апачи, дағы солар. Олардың қандағы гаплогруппа, гаплотобы біздің Қаңлымен бірдей. Кейін таласатын болса Апачи айту керек, біздің жер беріңіздер деп. 80% американдықтар барғанда Апачи солар екен. 80%. Енді мына Суан мен Ошақтылар, олар R1 Қырғызға Иссыкөлдің қатысы. Көшкен кезде төмен жоқпен. Мында төмен жоқ көшкен кезде, Иссыкөл жағына келген кезде, сол келген ғой. Сонда қатысалар да бар қанды.Ысты қазір кімдерін бірдей. Түркмендерін бірдей. Ыстылар. Арғындар неден келген? Біреулер Кавказ арқылы келген, біреулер кезінде Қаратауды Арғынтау дейді екен. Төмен жақтан келген. Енді сол кезде құрғақшылық болды ғой. Үлкен климат өзгерістері болды, апаттар болды. Сол бекерден бекес келген, еркеннен көшкен жоқ қой. Амалсыздан көшкен. Сонда негізгі біріктіретін не? Біріктіретін тіл. Тіл болған ана тілі. Соғыс кезінде қырды, ерлерді қыр жіберді ғой. Көбінесе. Сонда ана тілі қалды. Аналар тілі. Соны бәрі өтір, біріктіретін ана тілі. Қазақтар енді қарасаңыз, нағыз винегрет, жан жақтан жиналғандар. Гаплотоп тұр, көбісін бір-біріне келмейді. Бірақ бір жерде жиналды, бір кезде. Тіл бір болды. Тілді, сонда қаяқтан тіл? Кезінде Хуннан келді деп отыр, Хундар. Хунда үлкен империя болды да, бір талай адамдарды біріктіріп жіберді.
бір табақ қандар араласып. Сол сияқты енді біз интернет болатын сол баяғыда ассамблея болған болу керек. Атам заманда жиналған кезде жиналып біргейік, бір болайық дегендей. Бір ұлт болайық деп. Иә. Жақсы, рахмет. Рахман аға. Менде сұрақ бар. Әрі осында қазақтың көптеген ұлыларын Моңғолдан шығарады. Моңғолдан шыққан дейді, анда кейбір ғалымдар айтады, жоқ, Моңғол деген жоқ, оның өзі осы түріктер болған дейді. Осының идеясінен көзіңізге түспеді ме материалдар? Жоқ, мен қарадым. Негізгі Моңғол деген болмаған деген. Иә, Моңғол деген болмаған. Мына неде бар, генетикада береговой клан дегендей. Мына Манчжурин жерінде мәңгі жер. Мәңгі жұрт. Манчжур деген, Иә, соларын келіп, ана Харьков деген орыстың ғалымы айтады, мына гаплогруп S3 деген болды. Қазақтар қаяқтан бір мықты не шығыпты. Мықты құрылтайшы. Содан тараған дегендей. Моңғолда кейін болды ғой. Қарасаңыздар, мына кімдер Моңғол айтады, біз хун бізден шыққан деп. Бірақ гаплогруппа, жаңа гаплогруппа, хунның гаплогруппасы 1%. Олар негізгі неден шыққан, сол жағы Манчжурдан келгендер ғой. Оның кейін қазір мына бізден шыққан жи оларда жоқ. Жи арғындар, мысалы. Ол Иранда келген. R1 оларда жоқ, Моңғолда. Ол Алтай жақтан келген бұл жаққа. Сонда қарасаңыздар, кеше сіргелің нелер бар. Көп келмейді олармен. Сондықтан олар Моңғолдан шықты деген, да, шыққандар бар, бір келді ғой бұл жақтан. Ол кез Моңғол болған жоқ, көшті. Анау Манчжуриядан бері қарай келген. Олар батысқа кетті, солтүстікке кетті дегендей, бірақ біраз бізге келген. Сол айтады, қазақ жеріне барған ерекше бір топ кетті дегендей. Өзі Американы ашқан, келген 400 адам отыр ғой. 400 адам тараған. 400 адам Американың қазір индейцтерін көрді, сол үнді халықтарын бір 400 адам тараған. Сол 4000 жыл ішінде қалай өсіп кетті. Сол сияқты бұл жерде келген кезде енді тура Моңғол, бәрі Моңғолдан келді. Моңғолмен қазір шыққанда шама аралас тек қана бір гаплогруппа бар. Қазақтардың ішіндегі 10 шақты гаплогруппа бар. А Моңғолмен келісетін бірақ несі. Олар қатысы бар, бірақ соларда ол кезде Моңғол жоқ қой. Ол енді түріктер былай кеткен кезден Шыңғыс хан айтады ғой. Ол yola кетіп қалды да, жағынан кімдер келді да, онымен жағы буддалар мен дін қабылдаған солар ғой. Шыңғыс хан Моңғол емес деп түркі. Енді ол кезде ешқайсысы жоқ қой, бірақ енді қарасаңыздар, қанын қараған кезде кім ол? Қазаққа жақын екен ғой, ең жақын қазақ. 60% жақын дейді. Содан кейін барып қалмақтарға жақын екен. Қалмақтың бір тайпасы жақын дейді. Ең жақын қаны қазақтарға, денкасы. Моңғолдар ма, Шыңғыс ханның? Шыңғыс ханның. Соған қарап қазір Моңғол деген жоқ, Шыңғыс ханның өзі түрік деп жатыр ғой. Қазақ қылып алдық еді, қазақ жаңа ұруларды бөліп жатыр. Жоқ, қазір ұруларын тексеріп отыр, ол да керек шығар енді. Қараған кезде қарасаңыздар, шынымен де мен жаңа қарадым. Шақшам 100% S3 дейді, М401. Сарысен 87, Албан 65, Дулат 62, Суан 61, ал Сіргелі мен Қаңылды 5-3%. Олар ортасының ішінде жүр, бірақ нелер жоқ, басқа. Ыстыда G1 63%, Сіргелді N 65%, Суан мен Ошақты R1 31, 26%. G Қаңылды 66%. Ал енді жа айттым, гаплогруппа Байұлы 69%. Әртүрлі. Соған қарайтын болсақ, енді қосылды ғой барлығы. Мысалы G2 Ыстымен Тобықты, олар Йемен, Катар, Израильді. Ана еврей, Ашкенази еврей, арғындарға жақын. Арғындар еврей деген сол кезде. Ашкеназин гаплотобы сол G. Мысалы, Сіргелі, Уақ, олардың бәрі N1, жалайыр, бәрі бірдей.
олар енді Азиядан шыққанды. Иә. Генеттер қазір енді Исмагулов біраз сынады ғой генеттерді, бірақ енді қайыққа шасыз. Сүйектен шығып жатыр ғой. Күлеспен барғанда мынаяқтап анаяқ келді дейді. Негізі қарасаңыздар, қазір бәрі айтып отыр, мына неден шықты? Азиядан, Алтайдан шықты. Үлкен талас болып отыр ғой. Мына қай уақытта шықты деген енді дәлел бір тіл бәр жан ғалымдар айтып отыр. 12 жыл бөлінді. Біреу Европа кетті, бірақ мына Азияға мыналар кетті Азияға. Азия кетті мұны түріктілер, халықтар. Мынау басқа жаңа көзі қарасы. Сонда ариялар келді деп айтып отыр. Ари емес, ари соңғы болғандар ғой. Енді арийдің өзі қазір құмықтар айтып отыр, бұл ари жақ, ари ақ деп. Арияны, аруаны ма, арияны ма, бейджі жай ғой. Мал бақын жай. Мен қарап отсам, біздің Батыс Қазақстан облысына келетін сияқты жайлар. Соны көшкен кезде біреулер төмен кеткен, біреулер айналып кеткен деген. Соны қазір іздерін қарап отыр ғой. Гаплогорп тапқан кезде сүйекті, кезінде көп сүйекті қарамады ғой. Енді қарап жатыр. Жақсы, рахмет. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Жаңа нені дұрыс айтып отырсыз, Фердоусиді шақырып алып, үлкен еңбек жаз деген, соның ішінде 50 патшалық қамтылады. Соны Киян әулетінен бастайды да, соның өзін несіне дейін алып келеді. Ортада Сасаниттер бар, Ахемениттер бар, және Хохаменшион дейді өздері. Бәрі қамтылған. Жалпы, жаңа айтып өттік қой, Авеста тақырыбы көбісі дін деп бұны айланып өтіп кете береді. Бірақ кез әлемнің жаратылысында осы діни еңбектер жатыр. Ең бастауында жазба әдебиет жалпы осы жаратушыға жалбарынудан басталған. Ол же қалыптасқан жағдай. Мысалын болсақ, одан бер жақта алтын яруқ, буддалық мәтін болсын, Хуастанифт, христиан нестерян несі болсын, абыздардың құлшылығы болсын, манихейлік. Соның барлығының негіздерінде бір аңыздар желісі бар. Рахман ағам айтып отқандай, топан су әлем елдерінің көптеген халықтарында аңыздарында бар. Ал енді Авестада біздің ұлттық таныммен неге келетін нәрселер өте көп. Мысалға, біз Наурыз дейміз ғой. Наурыздың алғашқы нелері де сол Авестада бар. Қарап отырсаңыздар, көбісі Наурыз бүгінгі парсының жаңа күн дегеннен шығарады, бірақ оның тарихы ғасырлар қойнауына кетеді. Соның бір Авестада. Біз бір ғана детальді айтып отырмыз. Ит деген расында 7 қазынаға кіретін ит. Несі, кәдімгі целый бір бүтіндей бір бап бар Авестада. Ит деген бап бар. О жерде иттің түрлерге бөледі. Итке ыстық тамақ берген адам, ыстық тамақ берген жазаланатын болған. Себебі ит ыстық тамақ неқса, ит ыстық тамақ іше алмайды. Себебі денесі ыстық. Оған әдейі ыстық тамақ берген адамдарды кәдімгі дүре соғатын болған. Ыстық тамақ беріп өлтіріп қойған адамдар итті өлім жазасына кесілетін болған. Бұның барлығы сол бұрынғы біздің дүние танымдарын байланысты болды да, сосын ит 7 қазынаға келіп, бүгінгі күнге дейін кәдімгі келе жатыр. Көбісін исламмен байланыстырады, бірақ исламда иттек, Құранда кәлп, бірақ жерде айтылады, Кахф сүресінде, мына секілді дүниелер. Енді Рахман ағамыз жақсы идеялар тастап отыр. Келешекте қараған уақытта біз өз шектеуімізде қалып қоймастан, сол арилік, сондай қана Авеста кітаптары. Авеста ол, мысалы, Құран 23 жылда жазылған болса, Авеста бір уақыты жоқ. Ол ғасырлар бойына жинақталған, онда фольклорлық дүниелер де бар, жағамыз айтқандай. Әртүрлі этнографиялық дүниелер де бар, тарихта жатыр, барлық жинақталып келіп, бір келі кітапқа айналған. Оны Зарастыр дейді, Зардош дейді парсылардың өздері. Шотордан шығарады, түйенің үстіндегі адам бізде, түйенің үстіндегі адам бізде мысалы асанғай, оның бәрін бұлай байланыстыра берсе, сол кездегі сабақтастық, үндестік мәселелері көптеп шыға береді, ол байланыстыратын. Осыдан 2 жыл бұрын Рахман ағамыз не қылғанда, сол Авестадағы апаттарды сіз әдемі келтіріп едіңіз, ол бізде YouTube бағдарламамызда тұр. Енді соның бүгінгі жалғасы. Жалпы Авеста бұл өлі тіл саналады. Жағамыз айтып өтті, ғалымдар солай деп айтады. Бірақ шын мәнісінде ол өлі тіл ма? Өлі тіл болса Пехлевимен қалайша байланыстырады? Исламға дейінгі бұл парсы тілі Пехлеви тілі деп сол өздері таратады. Содан исламнан кейін араб парсының сөздері қосылып, жаңа парсы тілі дүние келді дегендей.
соның бәрін мүмкін қайтадан қарау керек шығар. Бір ғана Авестаның ішінен көптеген ағамыз сөздер шығарып отыр, бүгінгі біздің қазақ ұғымға жақын дүниелер. Ол ондай болатын болса, ол тек белгілі бір парсылардың қан дүниесі емес, қазақтардың, түркілердің де ол кітапта үлесі бар деген. Жаңа ағамыздың кітабы түрк тіліне шығыпты, енді түрк ғалымдар да өзінің түптегін қазір қарастырып жатыр. Жалпы әлем өзінің қазір тегін іздеп жатыр, біз қайдан келдік деген мәселе. Жаңаша көзқарас, жаңаша пайым. Осыдан 50 жыл бұрынғы, 70 жыл бұрынғы теориялардың қазір көпшілігі быт-шыт болды қазір. Себебі жаңаша ғылым дамыды, генетика, ДНК барлығын қазір анықтап жатыр деген мәселелер шығады. Сондықтан бұл тақырып енді жастарымызға бір ой салатын шығар деген ойдамыз. Себебі бізде мұны ежелгі дәуір әдебиетін жасаған уақытымызда, Рахман аға, біз Авестадан бастадық. Осы уақытқа дейін тек біз көне түркі, Архон-Енесей түркі жазбаларынан бастайтынбыз, рунадан. Жоқ, қарасақ, оның алдында жаңа біз айтып өткен Хуастанифт, манихейлік діннің келі мәтіндері бізде болған екен. Поклонение волхвов дейді, христианның Несториан ағымының нелері де бізде болған. Түркші тәңіршілдік тұрғыда жазылған алтын жарық, оны да осының ішіне кіргіздік. То есть алтын жарық буддалық мәтін. Бал ашу кітабы, тәңіршілдіктегі. Сосын Авестадан бастап, соңы ағамыз айтқан Деде Қорқыттың несіне дейін алып келдік. Мұны осында біраз қамтығандай болдық. Әрине, иә. Мен сұрап отқаны жаңа кім, мына жасты. Соны кіргізу керек қой. Ол Авестадан бұрын жазылған не? Жасты. Жашты, Йошты деген. Яштар. Йошты. Ол содан бұрын жазылған не ғой? Содан кем дегенде 100 жыл бұрын, 200 жыл бұрын жазылған. Одан көп болмайтын болса. Жаңа айтып отырсыз ғой, Авестада ішіндегі Итай. Ұрысқан кезде Итай дейді екен дейді, соны түсіндірмеген. Бұл не сөз деген дейді. Қазақтың болса осыған бар ғой, Итай дегенде. Сол кезде. Енді дұрыс айтасыз, Авеста көбісі зерттеген кезде дінге көп нетеді ғой. Иә, сөйтеді. Дінге. Бірақ діннен басқа ішінде қарасаңыздар, басқа да мәліметтер жатыр ғой ішінде. Мысалы, тиштері, жұлдызға, сүмбілеге. Қанша берген. Оның кейін өзенге, Аредви. Мен қарадым, акасы Сырдария неге жоқ десе, ол сол кездегі білмейді ғой. Оң жақ сол Аредви, Амудария. Солтүстік кетеді, оңтүстік кетеді дегендей. Сырдариядан сөйткен. Бір таудан шыққаннан кейін, ол кезде альпинистер жоқ. Қаяқтан келеді деген бар, нетпеге таппаған ғой. Соны айтты, дәлелдедім. Осылай бар дегенде. Бұның кейін тауда айтады да, кімдер орыстар бір жазыпты, бұл енді аңыз, қалай енді, аспаннан су ағып жатыр дегенде. Мүмкін емес, фантазия дегенде. Ол енді Гиндукуштан түседі ғой, пиктен. Су, өте биіктен түседі. Аспаннан түскен сияқты. Сондай нелер бар, соны қарасаңыздар, шынымен де біздің енді тілімізде бар дүние көп болмаса, бірақ бар. Арман, Архан. Иә, бар. Бар ғой сондардың бәрі. Арыстан. Мүмкін сол жерде болғанша арыстар. Страна Львов. Соған байланысты тағы айтайын деп отқаным, біз кімдер айтып отыр ғой, ирандықтар. Парс тілін, Парфян тілін 500 жылды жоқ қылып отыр ғой. Парфян империясы жоқ. Оның Парфян тілі жоқ. Оның бәрі Пехлеви, Парфян тілі ғой енді. Олар түрк тілдер. Соны кеше бір Израильдің енді ирандық көзқарас ерекше ғой, бірақ дегенде жазыпты 500 жылдық тарихты жоқ қылып отыр ирандықтар. Парфян тарихы жоқ. Осыған байланысты зарасты шыққан дүниелердің бәрі жоқ қылып отыр ғой. Нені кезінде кім айтты, бір версиясы, бірінші версиясы түрк тілінде жазған деп. Түрк тілінде жазған. Заратушта түрк тілінде жазған. Енді аңыздар солай ғой. Жинаған ғой соның бәрі. Кейін бұрмалаған кезде сацанитер жоқ қылған ғой. Бірден қайта жазған кезде бүйтіндер, сөйтіндер дегенде келтірмеген. Сол сияқты енді кім қорғау керек олар? Тораның несі ғой, тарихы ғой енді. Тораның тарихы. Туран қазір қайдақ шыққан Туран төркін түрк деп шығып отыр кейін. Төркін болып кетіп үйленген, құдалық болған, араласқан дегендей.
сол сияқты тарихты біз кәдімгідей дұрыстап бір миллиметр болса да жылжымыз керек қой. 1 миллиметрден, 2 миллиметрден. Әйтпесе қалғандар бір жоқ қылмақшы біз тарих. Дұрыс айтасыз. Ана тарихшы Жамбыл Артықбаев ағамыз айтып еді, мына Түркістанның бұрынғы аты Яссы болған ғой, Яссы. Қожа Ахмет Яссауи дейміз. Сол Яссы мен мына Авестадағы Ясына екеуі бір түбір деп. Ол жаңа Түркістанда конференция солай деп айтты. Яссы деген сөз ол Авестадағы кәдімгі Яссы. Себебі Авеста ағамыз айтып өткендер яшыттардан тұрады киіміндар, вендидат, веспират секілді бірнеше бөлімдері бар. Соның ішінде бір Яснасы, ол кейінгі мына Моңғолдарда да Шыңғыс ханның да нелері, жарлықтары. Сосын Яссы, негізі бұның бәрін тұтастықтағы зерттесе, онда көп дүние ашылатын секілді. Гат деді ғой, гат жайт. Жайттар айту. Жайтты кім айтады? Жыраулар. Жыр естіп отыр ғой, жыраулар. Сонда кегізде 3 ай айтатындар бар екен де, 3 ай. 3 ай айтатындар. 3 ай айту деген мүмкін емес қой. Соншама тарихта айтатындай. Оны жаттаушылар, әдейі жаттайтын мамандар. Жаттайды, дайындайды. Әркім жастай алмайды. Соны қарап отырады екен, өзгеріс болмайды, қателеспесін дегенде, қате жібермесін деп. Мына зара неткен кезде, осы жайтты айтқан кезде қарайды екен, қате жібермеңдер. Мүлдем қате жіберген адам жолатпаңдар. Соны жаттаушы, жыраушылар. Жер естіген содан шығып отыр онда, қарасаңыздар. Рахман аға, менде бір сұрақ болып тұр. Жалпы біз көбінесе тәңіршілдікпен не қыламыз ғой. Қазір түркілерден тәңір діні болды. Мына бүгінгі қазақтың салт дәстүрінің негізін барлығы сол тәңіршілдікте дейміз. Мысалы, менің ойымша сол тәңіршілдік емес, осы Авестада жатқан шығар мүмкін. Біздің дәстүрлік танымдарымыз. Онда тәңіршілдік дегеніміз ол қандай не болып сенім болып шығады? Енді Авест жазған кезде Заратушта енді мен былай айтамын, зар айтушы, зарлап айтушы. Алдында айтты түйеші деп. Түйеші бәрі айтып отыр, мүмкін емес түйеші жазуын. Түйемен жүрген ғой енді. Иә, түйемен. Түйемен жүргеннен кейін аралап жүрген кезде енді 30 жыл жерінде жүрген ешкім түсінбеген. 42 жасында бері кетіп қалған, басқа жерге елге түсінеді дегендей. Сонда зарлап айтушы, ол қарасаңыздар, өзі айтып отырсыз ғой. Ішіндегі бірталай мәселе бұрыннан қалған дәстүрлер. Әкесімен бұлар нетті ғой, арпалысты. Әкесін қабылдамағаннан кейін бұны қол жібергендей сияқты болды ғой. Своим отечественным пророк деген содан болу керек сол кездегі. Соған мен ойлаймын, Заратуштардың сол кездегі тәңірліктер біраз нәрсесі кірген осы жерге. Мысалы айтып отырсыз, ас беру. Иә. Ас беру жағы нені өткізу, бізді көрісу дейді ғой неде, Батыс Қазақстанда. Наурызда алдын, иә? Ол кезде наурыз емес, көрісудің несі дәстүр тура солындай. Енді наурыз енді қазір 9 ел өткізеді ғой. Иә. 9 ба 8 ел. Соның үшеуі тек қана ирандықтар, қалған бәрі түрік халықтар ғой. Көктемді кім күтті? Кім күтті? Оларда қандай бәрі жазды ғой. Ирандықта ондай емес қой. Көктемді зарлаған кім? Армандаған кім? Енді кезінде айтты, жалпы мына жазды өткізген екен. Жазды келгенде жазды өткізген екен. Иә. Біз көктемді Иран нетіп берді, бұрж берді. Айтпесе, алғаш кез сонда болған екен, жазды өткізген. Жазды якуттар өткізеді. Якуттар. Кезінде солай болған екен. Кезінде солай болған екен. Сол бір кезде неге ауыстырып жіберді. Ал бірақ қарасаңыздар, бүкіл сценарий тура біздің елдер. Көрісуде жазған. Авестімен екеуі бірдей. Бірдей. Мал сою, киім іліп қою, сұрау аман қалдыңдар ма деп, қыстан аман шықтыңдар ма деп. Кім сұрайды қыстан аман шықтыңдар ма? Біздің бораннан аман шықпасаңдар, бас кім керек? Сол сияқты енді оларды нетіп отыр ғой біздіке деп. Бірақ дегенмен де бізде де бар. Біздің де дәстүр дегендей. Оны яқты келген емес, бізден барған болу мүмкін. Мүмкін. Ана жағы кімдердің айдақарға нелердің барлығы, хундардың барлығы, Заратустризм кімдері тәңірлікте. Онда біраз несі табиғатқа сүйенген ғой. Табиғаттың несі күштеген. Кімдер дін шамасында аспаннан түсті деп. Шынымен аспаннан келген. Аспаннан күйдірген кезде мына ақыр Мазда деген сөзді Қыраубай аударды ғой.
Алма Қыраубаева марқұм. Ол Мазда дегенде маздап, мына жылқыны үйткін ауылда бар, есімізде малды үйткін кезде әркім қолында маздашын шақыр дейтін. Маздашын шақыр. Үйтат. Үйтатын. Аны күйдіріп жібереді басқа біреу. Өртеп жібереді. Аздап жақпас піспей қалады. Қатты жасаң өртің. Қалыпты, маздап. Малшылар айтады, ол біздің дәстүріміз ғой дейді. Үлкен есімде бар, бір тананы үйтіп, қойды үйтіп, ауылда өстік қойды. Ақсақын есімде өтір. Маздап жағында, ананы шақырынды. Сонда ал енді кімдер Мазда есін істеп түсінбей кетті, ирандықтар. Мазда есін огнепоклонники. А неге ақыр кезде, күн жеткен кезде, өрт болған кезде өртеді ғой барлығын. Күйіп қалған кезде олар емес, жай өрт емес, Мазда өртейді керекті. Ақырын Мазда. Ақыр заман. Бір жағын ақырған заман, екінші ақырын. Ирандықтар түсінбеген, армузды дедім, былай дедім сөздің бәрі. Сөзде қалды, бірақ бұрмаланып кетті. Аңырамай, қойдың бәрі аңырады ғой. Неткен кезде енді 10.000 градус. Ұзында киеңі 1000 километрде. Өрт неткен лавлан кезде, жарылған кезде. Малдың бәрі аңырады ғой, аңырамай. Аңырап кетті бәрі. Ешкім түсінбейді, ол аңырамай деген қайда бір күштегі деп. Ангроманию дейді. Табиғат. Тәңірлік табиғат түсінді ғой. Олар немес табиғаттың күшіндеді ғой. Олар көрді ғой. Өртті көрді. Өрттеген салдарын көрді. Маздаған, малдар қалып қалған малдар тамақ қалды ғой. Маздап кетті. Аны өртеген жоқ. Осы отты нетейік. Бізге осындай от керек дегендей. Сол отты қайында ошаққа отты нететін, табынатын сол аталарымыз, ата-бабаларымыз. Енді ислам бер жағынан шықты ғой. Ислам Құран бер жағынан шықты. 8-ші ғасырда. Анау 3000-4000 жыл бұрын шыққан дүние. Бағыштау деген бағыштау ашық айту. Ол біздің сөзіміз қалды ғой. Тарихымызда қалды, ол дәстүр қалды. Сол сияқты мен ойлап отырмын, біз енді осыған көңіл бөліп, мамандар айтатын болса жалғастырып. Дамытпаса айтпаса, қазір біздің нелер бар. Вот индо-ирандық дейді көзқарастар. Индо-ирандық. Неге индо-ирандық? Олар кейін шықты ғой. Болған жоқ сол кезде. Әуес жағы ол болған жоқ ол кезде. Айтып отырмын ғой, ирандық негізі заманда, бар заманда жоқ қылып жіберді оларды. Кішкентай ғана ел. 300 мың ба, сонда халық. Македонскияларға ахементтер несіған, салық салған олардың бәрі. Енді соларға келіп, солардан шықты деген айту. Енді олар болды ғой. Болды. Бірақ олар бізге әсер етпегенде, енді көп ғалымдар, әсіресе шетелдіктер айтылып кетті де, соған ешкім ете алмай жатыр ғой. Қайта көзқарас қалыптасты, бітті. Өзгерте алмай келе жатырмыз. Сонда бізге енді өзімізді зерттейтін болсақ, өзімізде шыққан дәстүр, өзімізде қазақ халқы айтылды, бұл жасанды жиналған халық қойды. Қалып қалғандар, арқалық, арийлар қалып қалды. Осында қалып қалдық. Қалғандар кетті. Мамлюктер ана кетті. Грузия ғана кетті. 40 мың жігіттер. Тарайтын Рустам батырлар не кетті? Ауғанстанға. Осы қалған халық қойын. Соған біріктірген, не біріктірді бізді? Тіл біріктірді, жер біріктірді. Осы жерге қалыптастық, қалдық. Қалғандар енді қашан соғымыз еді ғой. Пікір айтайын кішкене. Мына жерге шықсаңыз болады. Ораке, сізге көп рахмет кәдімгі. Ой, тереңдеп кеткенсіз. Кейбір сөздеріңізді түсіну үшін де аралай бір дайындық керек сияқты кәдімгі. Жалпы осы Авеста жөнінде болды ғой әңгіме негізі. 80-ші жылдары осы алғашқы осыны естідік. Авеста деген заратуштар
Тоқболат Еңсегенов деген жігіт доктор диссертация жазды. Білесіздер. Ол қорғатпады. Ол өзі бұндай әңгімені ол енді дені дұрыс әңгіме деп есептемейді. Ол түс көрген сияқты деп. Айттым, әлің жіберді. Шаршатып, әлсіретіп. Сол енді 2000 жылдан кейін тәуелсіздік алғаннан кейін қорғады сол. Сонда жаңағы 80 жылда айтылған нәрсесі ана кісінің айтқаны менің есімде, жаңағы Тоқболат Еңсегеновтің оқиғаның барлығы Сырдария мен Амударияның арасында болады. Жердің барлығы түркілік атау, сөздердің бәрі түркілік. Тек кейін бұл енді түркше жазылған болу керек. Кейін қолжазба жоғалғанда, түпнұсқа жоғалғанда түркше қарсысында аударған. Сол сақталған дейді. Солай болыпты. Солай деген жер оқиғаның барлығы түрік тектесі арасында. Сонда да Заратуштарында о да түркілік деген Иран дейді ғой. Авестіна парсы әдебиеттің тарихын Авестіден бастайды. Біз әлемдегі ең ертеде келе жатқанда әдебиет бізде. Ал енді қазіргі жаңағы сіздердің зерттеулеріңіз бойынша бұл түркілік екендігі дәлелдеп жатқан жағдайы бар. Ал енді қазір біз бір ерекше бақыт тұрпақ сияқтымыз жаңағы тәуелсіз ел болып жатқан. Ал осы уақытқа дейін біз коммунистік тәрбие алдық. Ол кезде түрік тектес халықтар жабайы болды. Мына Алтай тауларында жүрді, кәдімгі шапқыншы болды. Хан болғандығы, мемлекет болғандығы 15 ғасырдан бастап, ол да мемлекет емес. Мемлекеттің сол 91 жылы құрдық. Нағыз шын мәніндегі мемлекет деген сияқты осындай ертегі сияқты көріп келдік. Ал бұның барлығы қазір шығып жатыр. Мен осы жақында ғана бір қолыма құжат түсті. СССР-дің үкіметінің 1944 жылы күніне дейін белгілі бір қаулысы шығыпты. Сонда мына сөздер бар. Заманчивать или переписать историю түркских народов деген. Арнайы қаулы алынған 44 жыл. Сонымен бұрында да сондай уақыт жүрген осы түрік халықтарының тарихын жаңағыдей көшпенді, жабайы, жаугер кәдімгі солай деп жазып келген ғой. Ал енді қазір мен тәуелсіз ел болғаннан кейін барып көтеріп жатырмыз. Өйткені ұлт болу үшін мына қазіргі кездегі кәдімгі жаһандану дәуірі дейміз ғой кәдімгі. Мықты ұлттар ғана өмір сүре алады, мықтылар ғана адам болып өмір сүре алады, өзінің ұлттығын сақтай алады. Міне осындай кезде жаңағы тамыры тереңде жатқан ұлттар ғана өмір сүре алады болып жатыр. Біздің тарихымыз жоқ болса, жаңағыдай тек қана жаугер болсақ, атқа мініп көшпелі болып жүретін болсақ, онда біздің болашағымыз жоқ. Рухани тамыр жоқ өйткені. Ал енді біздің тарихымыз бар екен, оның барлығы қазір енді шығып жатыр. Мына рахаңдар соның ең тереңде жатқан тамыр көрсетіп жатыр. Міне осыны ары қарай жалғастыру біздің міндетіміз. Қазіргі кезде айта берсек әңгіме көп та тұран шығып жатыр, мәселе шығып жатыр. Тарихтың барлығы біздің пайдамызда екен. Әртүрлі нәрсе айтып жатыр ғой, тіпті мына Үндістандағы Будданың өзі түрік деп шығып жатыр. Будданың. Енді Шыңғыс ханды түрік қылып қойды. Мына орыстар бізде түрікпіз деп жатыр, масқара кәдімгі. Қазір мына Украинамен соғыстың арқасында қазір енді содан кейін де Тұран қолға алып жатыр ғой. Бізде Тұранға мүше боламыз деп, біз қорғану үшін, орыстың отарсыздан құтылу үшін бірігеміз деп жатсақ, орыстар да бізге мүше боламыз деп, Тұранға мүше боламыз деп. Сонда жаңағы Бағдат Әміреев айтады, өткен неде бір Стамбулда бір жиынға қатысып қайттық. Сонда айтады, біз қалай құтыламыз деп, сол басымыз қатты дейді. Моңғолдар мүше боламыз дейді көрген. Венгрлер мүше болады. Содан ойланып, орыстардан құтылудың жолын таптық дейді. Түркі Тұранға тек қана мемлекеттік тілі түркі тілдер, мемлекеттер ғана мүше болады деп дейді. Сонымен орыс тоқтаттық дейді. Орыстар айтады көрген, Алтай таулары бізде түрік халықтары. Қазір орыстар ғалымдар мынандай деп жатыр. Түрік тектес халықтар 4 ағайынды болған. Біреу ғұндар, олар түріктер, ғұндар қытайлар, қазарлар, ана Ауғанстан, Моңғолия, сол славяндар дейді. Осы тура дәл қазір осындай пікір айтып жатыр. Соғыс басталғалы бері қазір славяндар. Біз де түрік тектеспіз. Біздер мына недегі славяндар емес, поляктар, недегі олар басқа, олар біздің ата жауымыз. Біз түрік тектеспіз. Тек қана біздің тіліміз өзгерген, бұлар басқаша. Біздің тілімізде деп жаңа Авестиядан тіл тауып жатырмыз ғой. Орыстың тілінде түрік тектес тілде сөздердің бәрін көрсетіп жатыр. Біздің ұлыларымыздың көпшілігі
ана Басқаровтың кітабы бар ғой кәдімгі сол сияқты ұлыларымыздың барлығы түріктектестер сол өздерінің фамилиясын сақтаған деген нәрсе шығып жатыр. Міне осыдан бастап қазір күн тәртібінде қойылып жатыр. Біз тарихымызды білмей келген халықпыз, тарихымызды қайта жазуымыз керек деген сияқты. Жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, жаңағы тарих үлкен жиын болып, министрдің өзі келіп кәдімгі осындай нәрселер келіп жатыр. Сонда мына батыстық ғалымдар айтады екен, мына түріктектес халықтар өзінің тарихын білмеу керек. Білсе, бұлар әлемді билейді. Өйткені бүкіл Үндістан, Арабстан, Францияға дейін жаңағы түріктектес халықтар болған бар. жетті ғой. Иә. Міне сондықтан да міне осы уақытқа дейін біз өзіміздің тарихымызды білмей келдік. Тарихын білмеген мәңгүрт деп есептелінеді. Міне енді әлі ресми тарихшылар бұған кірісе қойған жоқ. Біз әлі 91-ден бергі тарихымызды зерттеп жүрміз ғой деймін. Ар жағын тіпті қазақ хандығынан да арыға барып жүрген жоқпыз. Мына әдебиетіміздің тарихы да солай жаңағы кітапты көріп отырмыз. Кәдімгі біздің әдебиетіміздің тарихын ар жағынан тіпті. Мына түріктің ғалымдары шумер тілін түріктектес, соның алғашқы тілдер дейді. Ал шумерлер олар біздің ата-бабаларымыз, еврейлер, бүкіл әлемдік өркениеттің басында тұрған сол шумерлер. Ал енді түрікте бір 4-5 ғалым бар, кітаптары шыққан, еңбектері шыққан, шумер тілі, шумердің жазғандары, солардың ұстанымдарын бәрі түркілік деп. Сонда бүкіл Евразиядағы тарих ұлы халық осы түріктектес болып отыр ғой. Біз өзіміздің тарихымызды білсек, өзіміздің кім екенімізді білсек, біз осы әлемдегі ең мықты ұлттардың мықты мемлекеттерінің бірі боламыз. Жұлдызымыз жарқырай береді. Сол алға қойған міндеттер орындала берсін. Жаңағы біздің басымызды біріктіретін осы жаңағы түріктектес халықта Тұран идеясы болып тұр ғой, Тұран кәдімгі. Сол Тұран жүзеге ассын. Бұны енді менің зерттеу керек үлкен көлемде. Әреке, сіз өзіңіз бастап осының бір көшбасшылардың бірі болып тұрсыз. Сізде мүмкіндік бар, университетіңізде үлкен бір осы Тұран ғылыми зерттеу орталығын ашсаңыз кәдімгі. Жыл сайын осы бүкіл түркі әлемінен, жерден ғалымдарды осы зерттеп жүрген азаматтардың басын қосып, осыны шығарсаңыз, журнал кәдімгі осы тарихқа арналған, тілге арналған, осылай бір үлкен ұлы істер сізді қашан қолға алады деп күтіп тұрған сияқты сізді. Біз академия аштық қазір. Өткен Стамбулға барғанымызда осы зерттейтін академия аштық. Енді сол қазір ғимарат іздеп жатыр, басқасы іздеп жатыр деп шешім қабылдадық. Жақсы. Соң бір азан қабылды, 20 елден келді. Жақсы, мені осы дамытып, кәдімгі түркілік бірлікке. Қазір мынау тарихымызда масқараға Шыңғысханға таласып жатыр. Шыңғысханды Қытай деп, Қытайлар Шыңғысхан деген кино шығарды. Мынау түріктектес республикалардың барлығы. Сонда Орыстанда Шыңғысхан осы жақында ғана оқыдым, мен бір ғалымдар жазды, славян деп жатыр. Өйткені Шыңғысханның көзі көк, денесі сары болған екен. Біз түріктектес халықпыз, ананы Шыңғысхан бізге жақын түріктерге қарағанда деген сияқты нәрселер. Қырғыздар да кәдімгі Шыңғысхан не депті, өзбектер де кәдімгі және қият деген кәдімгі барлық ұлттардың бәрінде бар көрінеді кәдімгі. Міне осы сияқты біздің тарихымызда осында көптеген нәрселер өзінің зерттеулерін күтіп жатыр. Ал енді қазіргі мынау бір мойындалған нәрсе, осы түріктектес халықтардың орталығы өсіп-өнген жер осы Қазақстанның жері. Қазақстанның жері, Түркістан, осы дала ұлы анамыз, атамыз дейді, ата жұртымыз дейді түріктер кәдімгі. Осы жерден өсіп-өніп, сол бүкіл әлемге тарақамыз дейді. Міне бәрімізде кәдімгі осы біздің тамырымыз мықты, біз мықты халықпыз, болашағымыз зор, ертеңіміз жарқын бола берсін. Аман болайық, бақытты болайық. Мен өзімді бақытты сезініп отырмын. Екі ұстазым алдында келіп тағы да дәріс тыңдап отырмын. Қазір Рахан біздің студент кезімізде партия комитетінің бастықтарымыз комсомолда көріп жүрдік. Жүріш уақытта сабақ беріп, бүгін енді тағы да дәріс тыңдауды түгінді осы ақпарат естігеннен кейін бүгін енді өзімнің шәкірттерін беріп келдім, магистранттарымды.
өткенде де алып келген, оларда тек қана аудиториядағы дәріс тыңдамай осындай бағдарламадан тыс тағылымдарды алсын деп. Енді жалпы жаңағы Дандайға айтып жатқан әңгіменің ар жағында, Рахман ағаның айтып жатқанда әңгіменің түп тамырында отар ел болып келгенімізден кейін енді отарсызданудың бастауы. Рухымызда жаңғырту, санамызды серпілту, тарихымызға қайта қарау. Енді осының жағында ұлттандыру, ұлтсыздандыру жүрді ғой. Ұлтсыздандыру жүргеннен кейін енді қайтадан ұлттануымыз үшін осындай тарихымызды тану деген әңгіменің бас жағында, ғылыми негізде танудың басында осы тамырын тереңнен тартқан тарихты алға тартып отырсыздар. Ана тілінде бірнеше рет оқыдым, өттім. Енді осы ортаға да тікелей өзімізбен бір сұхбаттасқанға қуанып отырмын. Жаңа біз енді мына қарап отырсам, ген арқылы тану, тамыр тану, соның тіл арқылы тану деген байқап отырмын осы жерде. Ана сөз бергеніміздің сөздің шындығында қазаққа өте тану, өзінің тілінде қазір бар сөздерде жүргенін көріп отырмын ғой. Ана қар деген сөзді қардан басталатын сөзді қарап отырмын. Мынау қар, ғар, кар деген мынау жаңағы Мурзаев деген топонимист ғалымның зерттеуінде, оған басқа да ғалымдар зерттеуінде түрік халықтарының ішінде тау, қыр, қырат деген зерттеген. Енді жаңағы шумер тіліне байланысты айтып жатыр. Мына біздің домбыраның өзінің атауы домбыра тектес. Аспап барлық елде көп. Енді соның тамырын зерттеген аспаптанушылар бұл шекті аспаптардың арғы атасы садақ дейді. Сол садақ дегеннің арғы жаңағы атауы шумер тілінде пантур екен. Кішкене садақ. Пантур, пандур, тамбур деген. Демек, біздің өзіміздің тіліміздің домбырамыздың тарихы, домбырамызды алып келсек те, жаңағы жер атаулардың Қазақстанда қардан басталатын қар-қара, қар-қаралы, талғар дегенде осының бәрі атаулардың өздері алып келеді де, біздің тамырын тереңдете береді. Жалпы осы үрдісті шындығында ары қарай ғылыми негізде дамыта берсек, осының басталуына тұрғанға рахмет. Қуанып отырмын. Осы еститін құлақ, тыңдайтын құлақ болса, сіңіретін сана болса, көңіліміз айтып жатыр. Бірақ бұған да жаңа Дандайға айтқан дайындықпен келсе тіпті жақсы болады. Сондықтан шәкірттер айналайындар жақсы қыздар көп отыр. Бізде талай өшіруге дәріс тыңдағанбыз, халық университетінен сол дәрісті қайта жаңғыртқан институтқа рахмет. Осы сабақтастық үзілмесін, аман болайық. Рахмет. Жақсы. Енді барлықтарыңызға рахмет. Шынымен де негізгі мақсат осындай тапқаннан кейін айту ғой, жеткізу. Мамандар айналыссын, тарихшылар айналыссын дегендей. Мен енді тапқанымды айттым, таптым деп. Көргенім осындай, түсінгенім осындай дегендей. Енді негізгі шынымен де әлі тарихты зерттейтін әңгіме көп. Бірақ мен ойлаймын, өз елімізде өзіміз тарихымыз болуымыз керек. Дұрыс. Бекерден бекер емес, осынша ғасырлар бойы, мыңдаған жылдар бойы. Дін саласында қазір қарасаңыздар, мына тәңірлікті біз ата бабамыз, мына исламнан бұрын шыққан, дайындаған. Кеше инспекторлығында айттым, осыны зерттеуіміз керек. Айырмашылық неде? Қандай мәні бар біздің дәстүрімізді, табиғатымызды қалай дегендей. Олар арнайы топ құрды. Қазір енді шынымен де неге? Неге солай болды? Неге соған соғысты? Неге арпалысты ата бабаларымыз? Бірінші дүние жүзіндегі дін соғысы. Біздің ата бабаларымыз. Сол сияқты ондай нелер көп. Енді армяндар зерттеп жатыр, еврейлер зерттеп жатыр, грузиндер зерттеп жатыр, орыстар дегендей. Сол сияқты кеше біреу айтып жазыпты, мен Россияны Туран деп атайық деп. Үлкен монография жазыпты. Туран деп жазыпты. Көреміз оны. Олар қиналып жатыр ғой енді. Байланыстыру көп. Мына сары қыпшақтар, сары үйсендер. Сары деген сөз, сары ұйғыр. Сары ұйғыр. Шыңғыстың өзі сары. Сол сияқты сары деген царь арийский деп жазған. Сарыны царь деп жібергенде царь деп. Неге сары? Мына царицын. Солардың отаны болды ғой. Сол сияқты қазір сары қыпшақтар
қазір көп Кавказда, недегі Башқұртстанда, Татарстанда солар екен. Қазақтардың көбісі Сары Қыпшақтан араласып кеткендер. Зерттей берсек енді байланысқан тарих қой енді. Соған саяси неге бермей, шолатпай, саяси неге бармай. Не осы ғылыми түрінде қарайтын болсақ, Дәкең сияқтылар ғалымдар енді айта берсіңдер, бірінші болатын шығар деп ойлаймын. Рахмет, бәріктеріңізге амандық тілеймін. Жастарға енді сендер қолдарында зерттеңдер енді. Бұрында бая кезде бізге жолатпайтын тұғым тақырыпқа. Қазақтар көздерін құртыңдар, жоламаңдар. Зерттеу жұмыстарын бәрі Москвадан бекітеді. Тақырып бекітеді. Жұмыс жүргізу үшін ақша бөледі, солар бөледі. Сендер зерттемең. Иә, мен қазір сонда кішкентай брошюра алу үшін неге сұрайтынбыз, рұқсат сұрайтынбыз Москвадан. Басқа тақырып бар, ертең партияны шығарып жібереді. Сол сияқты енді 3% білім білді, 3% грамотность, 3% сауаттылығы. Сонда сол неге дейін революцияның 6 миллион кітап шыққан екен. Кім оқыды оны? 6 миллион тираж. Кім шықты, кім оқыды оны? Сауатсыз халық оқыды ма? Енді бізде енді мына сендердің шыңдарың ыбырай. Сонда 4 класс. Басқа рұқсат жоқ. 250 патша заманда 4 класстан басқа қазақ тілінде ашылмаған ғой. Бір колледж, мектеп, толқын, орта мектеп ашылған. Не, есті айтпайды тұрған кезде. Сонда қараса енденді. Қазақтың ренессанс енді басталды. Балалар оқу келді, білім алып жатыр дегендей. Бәріміз не ететін болсақ, тақырып аз емес. Негізгі мақсат біреуге тиісу емес, таласу емес, өз тарихымызды түгендеп, біз осындаймыз дегендей. Негіз бар. Жан-жақты мәліметтер шығып жатыр ғой. Кеше қарасаңыздар, мысалы, мына генетикаға байланысты генетиктер дәлелдеп жатыр ғой. ДНК-ны қалай өзгертесіз? Бар дүние. Соны айтып. Ғылым, генетика тарихқа келіп ұштасып жатыр. Міне осыны айтатын болсақ, көзқарас басқаша. Сол енді сондықтан бәріміз аман болайық. Елімізден тыныштықтың арқасында, егемендіктің арқасында көбіне жеттік қой енді. Қиындықтар аз емес, проблема жетіп жатыр дегенде, бірақ дегенмен де кеше қырғыздар айтады, қазақтар сендер неге жылайсыңдар? Байлық бар сендерде. Біз жылауымыз керек қой дейді. Тәжікстанда болдым. Тауға бардық, Памир жағында. Сонда сельсоветтің бастығы түске дейін отырған, жалақ төлемейді дейді. Кетпеді алып, барып түстен кейін отайын жер бидай егем дейді. Қол несі бар, қоржынмен. Ал сол сияқты бізден еліміз бай, халқымыз қазір дарынды. Уақыт керек бізге. Уақыт болатын болса, ешқандай соғыссыз, несіз, президентіміз дипломат, анаған жақын етіп отыр ғой. Кеше Зәнжемін етіп еді, кеше Қазақстан жері қол қойған шекарасын. Айтқан екен кімге, Нұрекенге. Ертең мен кетсем, мені құртады деп, балаларды. Мені жамандап кетеді деп. Кеше көрмейсіз, трибунды алып кетті ғой. Зәнжемін партияның басшылығы. Көрші елдерде нелерде үлкен проблема бар, аз емес. Құдай сақтасын. Аман болайық. Рахмет келгендеріңізге, уақыттарыңызды беріп. Табыс тілеймін. Жақсы, рахмет.